Русияге қаршы санкциялар Қырым платформасы Украина анаясасынан Қырым Мұхтар Жұмхуриеті бөлігіне деңішмелерінің лейхалары ве Қырым татар халқының статусы аққанда қануны лейхасы. Меджлис рейсі Рефа Чубаров Латвияның яңа елчісі Илгварс Кляванен көрішті. Чубаров Латвия 1944 сенесі өткерілген сүргінлікні Қырым татар халқының геноциді деп таныған Украинадан соң екінші девлет олғанын хатırlatты. Музакире етілген мевзулар арасында Латвияда Қырым татар меденiyetini популярлаштыра білген тедбірлерінің тешкіл етілмесідір. Елші Латвия Украинаның бүтінлігіні дестеклегені ве Қырымнан ішгаліні танымағанını таздықлады. Пан Ілгварс Клява, він один із досвідчених дипломатів Латвії. Зрозуміло, що ми обговорювали питання, пов'язані з деякими ініціативами, які буквально декілька тижнів тому пролунали з боку Латвії, зокрема щодо проведення великої міжнародної конференції в рамках Кримської платформи. І зараз буде відбуватися підготовка до цієї конференції, і ми пропонували участь з боку Меджлісу кримськотатарського народу як одного із таких співорганізаторів цієї конференції. Говорячи про Крим, ми також пана посла проінформували про наші підходи і принципи щодо розвитку після деокупації Кримської автономії. Ми детально розказали про ті законопроекти, які нами підготовлені, зокрема щодо змін до Конституції України в частині розділу Автономна Республіка Крим, а також законопроект про статус крымско-татарского народа. Мы обсуждали пути, по которым мы можем развивать сотрудничество, и тоже по чисто на таком политическом уровне, тоже на что мы можем продвигать, что мы можем делать на каком-то уровне культурном, то есть по культуре, в сфере культуры или образования и по другим направлениям. Қырым ве Русия абсханелерінде қанунсыз тұтылған украинлер. Бұл жүмледен Меджлис рейсінің бірінші муавины Нариман Желял, Радио Свобода журналисті Владислав Есепенко ведигерлерінің азат етілмесінде ярдым жолмақ. Бұл режанен Украина тышышлері назиры Авропа шурасынан баш катибіне мұражат етті. Киевде Дмитро Кулеба, Мария Пейчинович Буричнен музакире кечірді. Украина дипломатиясынан ел башчысы білдіргеніне көре Украина рус векіллері Авропа шурасынан парламент ассамблеясына эссассыз қайтқаны үшін башлатылған Авропа шурасынан иш бірлікні фааллештірмеге азырдыр. Оның айтқанына көре шымділік Украинаның Авропа шурасынан иш бірлігі уч йөнелешті инкишаф еті. Оларының арасында инсан ақларының қорчаланмасы, құқық үстінлігінің кефалет етілмесі ве демократик институцияларының инкишаф еттірілмесі. Бұл Украинаға Авропа бірлігі ве НАТОға кірмеге ярдым етежектір. Я впевнений, що після декількох років турбулентності у відносинах з Радою Європи, спричиненої необґрунтованим і безпідставним поверненням російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи, ми змогли перегорнути цю сторінку, і, зокрема, завдяки принциповій і конструктивній позиції Генерального секретаря, і можемо на повній швидкості надолужувати втрачене і розвивати відносини з Радою Європи на користь і України, і Європи загалом. I reiterated to the minister also the Council of Europe's full and unconditional support. Рада Європи цілком підтримує суверенітет та територіальну цілісність України в рамках міжнародно визнаних кордонів. І, звичайно, невирішені конфлікти залишаються дуже важливими для Європейського Союзу. Я підтримую мінські домовленості і сподіваюся, що будуть підтримані умови перемир'я. Авропа шурасынан баш катибі Мария Пейчинович Бурич Қырым сыңырында бұлынған каланчак сыңыр кечтіні зерет етті. Анда Украина тышышлері назирінің бірінші муавины Эмине Джепар Қырым сакенлерінің ақлары құрчаланмасы бойынша месул Ирина Верегина. Меджлис азасы Меджид Сулейманов Қырымда Украина президентінің даими темсілжісі Антон Кареневич ешғал етілген Қырым проблемаларының оғырашқан фааллерінен көрішті. Көрішуде вақтын ешғал етілген Қырымда Қырым татарларының вазиеті музакире етілді.
Türkiye Kırım'dan işgalini tanımay ve tanımayacak. Bunu Türkiye Dışişleri Naziri Mevlüt Çavuşoğlu Büyük Milli Toplaşuğunun Büdjet Komitetinin oturuşunda bildirdi. Onun kaydetkenine göre Türkiye Rusiyanın işbirlik yapsa da Ukrayna meselesinde ularının arasında anlaşmamazlıklar var. Mevlüt Çavuşoğlu Ankara ileride de Kırım Tatarlarga yardım eteceğinde söz verdi. Ми підтримуємо контакти у багатьох областях, від Сирії та Лівії до Карабаху. У нас є розбіжності, але ми підтримуємо конструктивний діалог з огляду на взаємну чутливість у цих питаннях. Це стосується і України. Ми не визнавали та не визнаємо незаконної анексії Криму. Ми продовжимо наші зусилля для забезпечення безпеки та добробуту наших кримсько-татарських співвітчизників. Украина баш назирынан муавина ve вақтынча işgal etilген территорияларынан реинтеграциясы мәселелері бойынша назир вазифесіне тәйінленген Ирина Верещук келешек hafta Донбассны зиярет етмеге планлаштырғанын білдірді. Бұны парламент бинасында журналистерге хабар етті. Верещук айтқанына көре, уанда яшаған ве проблемаларны да яқшы білген инсанларнен көрішмеге істей. Бұндан ғайры назирлікте эксперт ве жемаат шуралары ве барышықның ғайрыдан тікленмесі бойынша агенция тешкіл етілежегіні білдірді. Це буде агентство, яке буде цілеспрямовано займатися формуванням реєстрів, а потім і складання позовів. І решту роботи, яку зараз роблять міністерства, але роблять її кожен у своєму напрямку. Ми ж, як профільне міністерство, маємо зібрати усю інформацію, її згрупувати, щоб потім, коли юристи чи закордонні справи, так, наше міністерство будуть подавати позови, формувати політичну консолідовану позицію держави, вони мали інформацію, факти, які не загубились, десь там ніхто про них не забув, а є сформовані, і це державницький підхід. Верещукның сөздеріне көре вақтынча işgal етілген территорияларынан реинтеграциясы үшін сабық назир айтқаны кебі 25 жылынан керегі жоқ. Бұл девлет не қадар күч-куветіні сарф етежегінен бағлыдыр. Якщо молодь захоче поступати сюди в вищі навчальні заклади, якщо вона буде бачити тут, що її чекає іпотека, що її чекає робота, і вона захоче сюди приїхати, так, наша кримська молодь, наша молодь, яка на сьогодні в важких умовах, так, приймає рішення, куди поїхати вчитися, ми маємо за них боротися. І якщо ми це будемо робити ефективно, повірте, це не 25 років, це набагато менше. Яшамаға істесең деңіш. Алексей Резников не үшін Мудафа назирі олмақ үшін разылығына бергенін аңлатты. Айтқанына көре оның оғынды адлиетчілік йөнеліште вазифелер тұрмақта. Халқара іздешлер еле мұнасебетлер құрылмасы, орды үшін сатын алынмаларына бір тәртіпке кетірілмесі, назирлік ве баш штабта вазифелер текраланмасына йоқ етмеге, ордыны ең яқшы іш беріжі yapмақтыр деді. Навести порядок в закупівлях. Юрист цим може справитись. Навести порядок із справедливістю грошового забезпечення. З цим може справитись юрист. Навести порядок з корупційною складовою, яка там панує в тих самих закупівлях. З цим може справитись юрист. Завершити укладання і наповнення контракту з Великобританією на величезні суми грошей. Наповнити рамкову угоду співпраці з Сполученими Штатами, яка підписана під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. Багато дипломатичної роботи з юридичним та спілкування з дружніми країнами, з послами, які їх представляють, з військовими радниками, організація роботи експертної групи і так далі, і так далі. Переконаний, що треба займатися серйозно військовою освітою. Техніка буде змінюватися, а якщо не будуть освічені, підготовлені в нас офіцери, сержанти, далі ми так не поїдемо. Тому я теж повторюю, Україна виживе, якщо буде змінюватися. Хочеш вижити – змінюйся. Алексей Резников Владимир Зеленскийнің президентлік мұддеті девамында ученже Мудафа назирыдыр. Ол бұндан әвел не орду, не де құветші органларлы ичте бағлыды келеді. Тек десантчы оларақ орду қызметіні кечкен еді. Бұндан әвел işgal етілген территориялар реинтеграциясы мәселелері бойынша назир ве баш назирінің муавины еді. Бұнен бәрабер Минскте топлашқан уч-тарафлама контакт группаның азасы еді. Назирлер шурасына келместен әвел чоқсы вақыт адвокат оларақ чалышайды. Рус işgalчылары, Украина арбелері позицияларына ағыр сілянен ұжым еткен. Бірлешкен құветлер операциясынан штабында білдіргенлеріне көре, Украин арбелері арасында инсан ғайыплары жоқ. Душман Зайцева қасабасына қоршалаған Украин арбелеріне 152 калибрлы артиллерия системалары ve 100 грамм калибрлы майнларнен ұжым еткен. Маринка ве Майорск шерлері живарында 82 калибрлы майнлар қоланылған. Попасная ве Новоташковская қасабалары янында гранат атыжы
төртібатлары, бұйық калибрлы құршын атыжы төртібатлары ве башқа селянен атыш açılған. Украина майджелері душманға қаршылық көстерген. Впродовж поточної доби, 5 листопада, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням заборонено мінськими домовленостями озброєння. Поблизу Причепилівки ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 120 мм. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не використовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити обстріли. Юқары шура онлайн қайттан кечівні кірсетіп, кәғыт паспортларда мекен қайды штампларыны ве ID карталар үшін қошма весиқаларыны ләғу етті. Енді есе мекен қайдыны дия иләвесіні құланып, декларация шеклінде қайды етмек мүмкіндір. Анда яшаған ерні қайды етіп, мескен сайыбынден таздықлануыны алмақ мүмкін. Мекен қайды инсанға мескен аққыны бермейжек, тек девлетке инсан не ерді яшағаныны көстережектір. Шымды бұл қызмет эксперимент шекілді еді шиерде чалыша. Яқын вақытта есе бутун Украина бойынша çalıştırılacaktır. Кечкен күн Украина қытасында 26,5 бинге яқын инсанда ковид белгіленді. Бұны сағлық назерлігінде білдірділер. Айны вақытта 12 бингден зияды эвел хасталанған кіші түзелген. 696 инсан хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Эпидемия вазиеті финаллашқанындан себеп Авропа бірлігінің елчілері келечек афта Украинаны сиятлар үшін ачық мемлекетлерінің ешіл жедвелінден шығармаға қарар берді. Бұл қарар сыңырдан кечув қайделерін автоматик оларақ деңіштірмес. Фақат Авропа бірлігіне кірген мемлекетлер Авропа бірлігі шурасының тепсиелеріні козуғыне алып, ешіл жедвелде олмаған девлетлерінің сакинлері үшін кіріш ве сеат сыңырланмаларыны кірсете біле. Аматты шишлеріні зері Дмитро Кулеба айтқанна көре бұл сон қарарды келдір. Після виключення України з зеленого списку ЄС тотального закриття кордонів Євросоюзу не буде. Це рекомендація, а фінальні рішення ухвалюватиме кожна окрема країна ЄС. МЗС України активно працює з партнерами, аби зберегти максимальну свободу подорожей для українців. Келечек афтадан башылап ашыланмаған, ама ковидке ұғырап түзелген украинлер рақамлы ковид сертификатын ала біле. Бұл весиқа саясында сыңырлануфсыз çalışmaға, муэсселерні зиярет етмеге сары ве қырмызы карантин зоналарында ауышмаға изін бере. Бұл сертификатны япмақ үшін экім сағлық назірлігінің электрон системасында көстерілген ковид диагнозы аққанда малюматнамені язмалы. Сағлық назірі украинлерні месул гражданлар олырақ ашыланмаға чағырды. Ол хастаханеге түшкенлерінің 90 ашыланмаған інсанлар деп хатırlatты. Лише вакцинація захищає і рятує життя. Завдяки вакцинації кожну годину ми зараз рятуємо 10 життів. Кожні 6 хвилин ми рятуємо одне людське життя. І серед цих врятованих можете бути ви, ваші батьки, рідні, друзі. Треба зробити тільки одну річ – вакцинуватись самому та переконати зробити це своїх рідних та близьких. Вакцини допоможуть подолати пандемію, але головна вакцина проти пандемії – відповідальність. Карантиннан қырмызы зонасында Киев ве 16 вилайет болуна. Анда ковидке ұғыраған, хастаханеге түшкен ве вефат еткенлерінің ең бұйық мигдары. Mesela Херсон вилаетіндегі Геническ районында октябрь айында чин вирусы 2151 инсанда белгіленді. Сонки ай içinde 66 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Район девлет мемориетінде ашыланған инсанларының сайысы артқанını қайдеттілер. Шымдылы Геническ районында 2 ашыланма меркезі ве 19 ашыланма ноқтасы çalışа. Вакцинація йде вже 6 місяців, тільки люди вже, мабуть, або що сьогодні стан червоної зони, або, може, більше вже по телебаченню, більше в газетах, може, та інформаційна робота більш відкрита, і люди, і, мабуть, люди ще й розуміють, що сьогодні на першому місці не тільки себе оберігати, і ще оберігати близьких. Сағлық назерінің мәліметіне көре 8 миллионға яқын Украин вакцинаның 2 дозасында яптырды. Бұл Украина иәлесінің %17,5-дыр.
Ишгал етілген Қырымда ковид хасталарынан сайысы артмақта. Анда кечкен күнчен вирусы 1118 инсанда белгіленді. 33 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Ишгал жилерде ковид тарқалмасынен бағлы вазиетіні кергін деп адландыра. Олар кірсеткен карантин сыңырланмалары хасталарынан сайысы эксілмесіне ярдым етмеді. Хастаханелерде аман-аман бош ерлер қалмады. Октябрьнің 30-дан башлап ноябрьнің 7-сіне қадар илан етілген ратлық күнлері де бекленілген нәтижеге кетірмеді. Қырымнан ишгалжилер ел башысы Сергей Аксеновнан қарарынен ратлық күнлері дебам еттірілмейдек. Бұнен берабер ақияр кірішінде yoqlaf кечетлері алынды. Анда серт карантин сыңырланмалары тек Русия президенті Путиннан Қырымға қанунсыз келмесі вақтында ішке түшірілді. О күні федераль мудафа қызметі сөзде ақиярның губернаторы Михаил Разважаевны ве арабасыны дезинфекция yaptı. Инсан нашлары аяқ түбінде Алушта живарандаки Шума, Верхняя Кутузовка қасабасында мұсылман мезарлығы арамланды. Қадеми мезарлық ерінде құружылық ішлері башлатылған. Ерлі Қырым татарлар қайдеткенне көре бульдозер қазмасы нәтижесінде инсан нашлары ве башташлар чықы башлаған. Белі олғанна көре ішчілер топрақның ұстқатынен бірчоқ нашларыны алып шыққан. Шума көйінде бұл ерде қадеми мұсылман мезарлығы олған аққында бірчоқ ерлі сакенлер біле екен. Бұны білмемек пек қайындар, чүнки чевре четте башташларны көрмек мүмкін. Ерлі сакенлер қазылған ерде нашларны жимақта. Қырым татарлар ишгалжилер акимиетіне мұражат етіп, вандализмге диққат етмеге чағырды. Бірчоқ евлер, егленже мерkezлері ве газ борулары, қадеми мұсылман мезарлықлары веран етіліп япылмақта. Вот в этом месте нашли половину черепа. Мужского черепа. Половину трактор снес, видимо, туда на свалку. Мы сегодня с утра, где-то с часиков 10, собрались с достаточным количеством ребят и произвели так называемые раскопки. И нашли вот где-то, наверное, с килограмм человеческих останков. Эти кости мы планируем вернуть на место, похоронить. Мы хотим дать огласку. Такое кощунство не имело места более в Крыму. Советлер заманы вақтында япылған қалон сылав қатытыбынды озгун тапылма. Қарасу базар хастаханесынан тамир етілмесі вақтында 19-й асырының 2-ші ярысына айытылған Қырымчақ синагогасының алеметлері көрінді. Құружылар 2-ші Давид Йылдызы, диварларда ве қарчығада ярыштырыжы элементлеріні белгіледі. Тарихшылар бұл ерде синагога ерлешкен аққанда білейді, ама ибадайтхане советлер вақтында кешірілген құружылық ішлерінден сон оқадар яқшы сақланып қалғаныны түшінмейді. Еллері бұл синагога Қырымда ең бұйық еді. Советтер вақтында ибадетханені муминлерден алып анбар оларақ қолданғанлар. 2-ші Джан-Дженкі заманында Қырмызы орду артқа чекілгенде синагога бинасыны патлатқан еді. Дженк біткен сон бинаны тамирлеп анда хастахане ачқанлар. Самое главное, что сохранились 2 массивных железных звезды Давида диаметром где-то около 2 метров. Эти звезды Давида находились в медальонах в восточной стороне здания, где то есть молитвенная ниша находилась, где находился так называемый, то, что называется Арон Кодеш, то есть место для хранения свитков Торы в еврейской традиции. Здание было огромным на самом деле, то есть его входные башенки, которые находились с правой и с левой стороны от входа, они были где-то высотой приблизительно в 4 этажа, да, если ходить из современных, так сказать, зданий. Это была действительно, я думаю, что, наверное, самая большая синагога Крымского полуострова и, безусловно, самая красивая.